Çalış. Gelirse tınlayınlarınız. Tarkıda sonu bu 7. masırdan kuramadığının alınan halkımızdan masırlık kazanmasının ұлттық дәстүрдің бір жақсы көрінісі арыздасу деген болған қазақта. Яғни сарышаш жырауменен қабанбай батырдың арыздасуын тұрғансыңдар. Арыздасу дегеніміз былайша қазіргі тілмен айтсақ қоштасу. Мынау қабанбай батыр қатты сырқат хан үстінде жатыр деген хабар үйсінге жетеді. Бұл 18-ші ғасыр. Есім дегеніміз қазіргі махалда тұрған болады, шапыраштасты осы жақта сары үшін өткіледі ғой. Одан жалайырға жетеді. Содан үйсіннің екі жақсылары, жалайырдың жақсылары қосылып, қабанбай батырға келіп көрініп сұрайды. Қабанбай батыр қалысыны жақын көрінбейді. Екі жақсылар түгіл амандасы болып түрге жарасады. Сол кезде солардың ортасында Албандан шыққан Саршуаш деген жырау болған екен. Қобызын алып, қабекенің қасына отырып алып, арызбастан. Сөздің құдіреті солай болса керек, сол арызбасы бүтке сөз, қайекен, қабылбайлар, тілге келіп дейді. Ертесінің басын көтеріп отырып дейді. Үшінші күні қонақтарын өз шығарып салып тұрған. Әрқайсында шыққанын қатқанасын. Яғни осы жылдан сіздер ұлт болып үйі соның үлгісін көреміз. Осыны жасып баққа мен әдейін шығардым. Оны мен шығармасаң мен шығарап, сол әркетте сәрқайын бұл жата берем. Перзенттік қоршы сұлайды қатқасын деген ойын бет. Енді қамында Ah!
ағылмайсыңды көрмейміз қасыңа әкем тапқырған. Оғыз тақтан айналман қорғыз құйдым туалым. Оғыз түнмен қол шынсан қоламасын қаламбай. Алды шетті ғарғыннан алды құйдым туалым. Алды түнмен қол шынсан қоламасын қаламбай. Аллаға жоғы қол шынсан алаштың ауыр қолыңа. Науқастан болмасам асып берген өсіргін. Еркелікті кешірген қуанатын өзелін. Ол науқастан болмай бақиятаны ет құрсам. Жылайдың бәрін өзелін. Ажалға берсім сағырлып, тәңірге соңғы тілейдім. Айрылған соң кейт ұстам, мен қатымды жаппарды, кейбелді күшкін жүрдіңдар, кейбелді жасым мәм айпар. Қолымда сұзым ұсымым, басымда өзім күрайым. Мен әжаттым құлайға жаттымды, өйдем сұрайым. Өйде! Yeah.